Авимед Көпсалалы колледжі номер 2-ші қалалық ауруханасымен бірге кәсіби маман дайындау бағытында ерекше ғылыми тәжірибелік конференция өткізді. Мақсат – заман талабына сай білікті мамандар дайындау. Жиынға колледж оқытушылары мен білім алушы студенттер, сондай-ақ номер 2-ші қалалық аурухананың бас дәрігері Бақытжан Пазилов пен білікті ақ халаттылар қатысып тәжірибе алмасты. Шымкент қаласында екі жақты Авимед Көпсалалы колледжі мен Шымкент қалалық 2-ші номерлі емханада тәжірибе алмасу жөнінде ғылыми конференция өтуде. Конференцияны біздің өткізу мақсатымыз студенттер арасында сапалы білімді ұйымдастыру. Студенттер арасында біздің қазіргі заман талабына сай білікті де білімді мамандарды шығару. Ұсыныс бізден болды. Бұға дейін бізде бұндай конференция өтпеген. Бұл біздің алғашқы конференциямыз. Жиында мамандар орта медициналық персоналды дайындау шеңберіндегі білім беру процесіне инновациялық технологияларды енгізу, мергерлердің тәжірибелік дағдыларын дамыту, сонымен қатар мергерлік күтім сапасының өзекті мәселелері төңірегінде ауқымды баяндамалар жасады. Мергерлік кадрды даярлау жүйесі, кәсіптік білім берудегі мамандарды дайындаудағы жасанды интеллекттің маңызы, мергерлердің негізгі тәжірибелік дағдылары мен компетенциялары тақырыптары талқыланды. Медбикелер білу қажет клиникалық дағдылар, олардың ұйымдастырушылық қабілеті және де қарым-қатынасқа, яғни пациенттермен, оның ішінде пациенттің туысқандарымен және де медициналық персоналдармен қандай қарым-қатынаста болу қажет, жалпы жас мамандарымызға соны түсіндіретін боламын. Пациенттерге сапалы қызмет көрсетуде мергерлердің маңызы өте жоғарғы екендігін айта отырып, олардың өзіндік, яғни медицина ішінде өзіндік бір ауқымды бір персонал екендігін дәлелдеп беру. Студенттер үшін тек теория жүзінде білім алып қана қоймай, медициналық мекемелерде тәжірибеден өту, емдеу процесін көзбен көріп, қажет тұста жұмысты тәжірибе жүзінде жүзеге асыру маңызды. Ақ халаттылар да осыны айтады. Нөмір 2-ші қалалық аурухананың бас дәрігері мықты кадр дайындау үшін тек барлық медициналық мекемелер оқу орындарымен тығыз қарым-қатынаста жұмыс істеу керек деген пікірде. Біз қалалық нөмір 2-ші аурухана деңгейінде осы Шымкент қаласындағы медицина колледждерімен бірге тығыз қарым-қатынаста жұмыс жасап жатырмыз. Міндетті түрде біздің бас медбикеміз, біздің медбикелеріміз барлық ғылыми конференцияларға қатысады. Біз бүгін Шымкент қаласында осындай ауруханамызда үлкен ғылыми тәжірибелік конференция өткізіп жатырмыз кәсіби біліктілікті арттыру бойынша. Кез келген өркениетті елде ол аурухана болсын, клиника болсын, міндетті түрде оқу орындарымен қарым-қатынас болу керек. Конференцияда ота мейірбекелеріне сыйлықтар табысталды, сондай-ақ ғылыми практикалық жиын қатысушыларына арнайы сертификаттар берілді. Айта кетейік, Авимед Көпсалалы колледжі қазіргі таңда медицина және педагогика бағыттарында мамандар даярлайды. Биылғы оқу жылында мекемеде емдеу ісі, мейірбике ісі, стоматология және фармация мамандықтары бойынша 1100 студент білім алуда.